Hürmetli studentler, jakında Arslan Mäulünoğlu, sizlerden lektorlarınız, biz de elimizin birinci prezidentimen birge okuğan Төлөбаев Ермек Ибрагимович, Никонов Виктор Алексеевич және мені шақырып, бізге үлкен құрмет көрсетті. Біріншіден өзіміз оқыған институттың жеткен жетістіктерімен таныстырды. Екіншіден келешекте ректорат оқу процесін жаңарту, жаңа серпіліспен студенттерге білім беру мәселелерін алдыға тартты. Оның ішінде жастарды оқыту кезеңінде еліміздің бірінші президентіміздің келбеті жас кезінде оқуға, өмірге, айналасындағы қауымға және басқа қасиеттерін ашып көрсетіп, сол кісінің талабын, ой жүйесін, қайсарлығын үлгіретінде студенттерге көрсетсек, біздің ескелең ұрпақ, өскелең ұрпақ келешекте зор жетістіктерге жетер еді деген үмітті алға тартты. Әрине, біз сол кісінің ұсынысымен келістік. Өйткені біз Нұрекемен бірге өмір сүрдік, бір қалада, бір мекемеде бірге жұмыс атқардық. Нұрсұлтан Әбішұлы туралы прессада, газет, журналдарда, кітаптарда көп жазылған. Көп мемлекет қайраткерлері ол кісі туралы өздерінің пікірлерін білдірген. Бұл мағлұматтар Нұрекенің теңдесі жоқ мемлекет қайраткері екенін айқындайды. Және сол кісінің пәрменімен қазақ мемлекеті құрылып, өсіп, жайнап, одан кейін көп жетістіктерге жеткенімізді растайды. Бүгінгі күні мен сіздерге айтайын деп отырғаным, ол кісінің жас кезінде қандай болғанын, қалай өскенін, ой арманын және де басқа адами қасиетіне тоқталмақпын. Өйткені сіздерге ең қажет мағлұмат ол өздеріңіздің жастарыңыздағы бұрынғы қазақ жігіттері қалай өскенін, нені арман етіп, алдына қандай мақсат қойғанын, тағы да басқа мәселелер қызықтырады деп ойлаймын. Сонымен Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесу 1961 жыл мен оқуды бітіріп Ағадыр станциясына Теміртауға келдім. Ол кезде Қазақстан магниткасы, қазіргі ArcelorMittal Теміртау жаңа салынып жатқан кез. Жастар көп. Қазақстанның әрбір облысынан, басқа республикалардан, Украинадан, тағы басқа жерлерден, Болгариядан келген жастар болды. Жұмысқа тұрдық. Келесі жылы политехникалық институттың қазіргі сіздер оқып жатқан мекеме кешкі бөліміне металлургия факультетіне оқуға түстік. Сол кезде Теміртауда политехтің филиалы болатын. Біз түнде жұмыс істесек, таңертең оқитынбыз. Керісінше, күндіз жұмыс атқарсақ, кешкі оқуға баратынбыз. Оқу өте қиын болды. Жұмыс ауыр. Адамдар өте қатты шаршайтын. Бұл система Хрущевский система болып аталатын. Одан да басқа көктем, жаз айларында бітпейтін субботингтер болып тұратын. Осы жұмыстардың басы қасында Нұрсұлтан болушы еді. Әр ұжымда жастардың комсомол дейтін ұйымдары болатын. Олардың жиі-жиі жиналыстары өтіп отыратын. Сол ұйымның ұйымдастырушысы, басшысы ретінде Нұрсұлтан елдің алдында жүретін. Жігерлі жас жігіт көп спорт ойындарын қолдап, соларға жастарды тарта білуші еді. Ол біздің қалада стадион, ол уақытта біздің қалада стадион деген жоқ. Футбол ойнау үшін 71-ші кварталда үйілген топырақтардың ортасынан футбол алаңын өзі ашып, өзі судья, өзі спортсмен қатарында көрінуші еді. Ол стадион Кочки деп аталатын. Футболды өте жақсы ойнайтын Төлеутай Сүлейменов кейіннен Қазақстан Республикасының бірінші сыртқы істер министрі болды. Ибрагимов сатып алды, белгілі мемлекет, қоғам қайраткері, парламент депутаты болды. Мақсұт Нарықбаев, Қазақстан Республикасының жоғарғы сот төрағасы, қоғам қайраткері, Сарекенов, Ғабидолла, министр болды, материалдық резервов. Тағы басқалар, бүгінде олар халыққа адал қызмет атқаруда. Қайратты жігерлі шапшаң, ашық мінезді Нұрсұлтан біздің қаламыздан 62 жылы Хельсинкиде өткен бүкіл жержүзілік жастар бас қосқан фестивальға қатысты. Фестивальден келгеннен кейін ол сол жерде қандай азаматтармен кездескенін, жержүзілік жастары, әсіресе Африканың жастарының түр сипаты, түр әлпеті, ой жоспарлары туралы мектептерге, тағы басқа мекемелерге барып әңгіме дүкен құрушы еді.
En bastısı barlık жастар жер жүзүндө бейбитчиликти, бирлештикти, татулукту колдойтун баса айтатын. Биз 2 жылдан кейин кешке окууду бүтүрүп, жумуштан кол үзүп, күндүзгө окууга көчтүк. Казак мектебин бүтүргөн жаштарга ауызша сабактар кыйын болду. Бизге жеңил математика, физика, теоретикалык механика, ал кыйыны историка процесс, философия болатын. Нурсултан бардык сабактарды жакшы окуду. Орусча сайрап туратын. Ол бизди семинар сабактар болгондо история, КПСС, философия пәндерінен құтқарушы болушы еді. Мұғалімдермен кез келген бағытта әңгіме дүкен құра беретін. Сонымен қатар ол жастар орталық комитетінің центральный комитет ЦК БЛКСМ мүшесі болып табылатын. Жазғы айларда ол уақытта студенттер елге барып отряд құрып құрылыспен айналысатын еді. Строй отряд деп айтады. Сол құрылыста біз кезектен тыс комсомол жиналысын ұйымдастырып, бұрынғы командирді орнынан түсіріп, оның орнына Нұрсұлтан сайлап алған болатынбыз. Жаңа командир отрядының бастығы Нұрсұлтан Қарағандыға барып, обком, облисполком бастықтарына жолығып, бізге Балықтыкөл совхозына, Нұр ауданы керекті құрылыс материалдарын таси бастады. Сіздер білесіздер, құрылыс тез жүргізу үшін бірінші мамандар керек, екінші керек заттар қажет. Солай болып, Нұрсұлтанның пәрменімен, соның арқасында біз жұмысты уақыттан бұрын бітіріп, ұмытпасам 20 күндер шамасы болса керек. Көп қаражат жинап, үсті басымызды керекті киім сатып алып, бір байып қалғанымыз бар. Сіздерге айтатын жағдай, ол Нұрсұлтанның оқуға көзқарасы. Ол лекциялар оқылғаннан кейін сол мәселелерді де көрсетілген тақырыпта кітаптардан іздеп қайталап терең байыптауында болатын. Ең бастысы бағыт алу, қалғанын нұрекең өзі іздеп табушы еді. Тіпті кейде бір аудиторияларда айтылатын пікірлер, әйтпесе жиналыстарда сөйлейтін сөздердің тезистерін дайындап қоятын еді. Сонымен Нұрекеңмен бірге оқыдық, диплом алып, бір маман инженер металлург болып, шыға келдік. Теміртауға келіп, семья құрдық, балалы болдық, әртүрлі қызмет атқардық. Ол кісі көбінесе қоғамдық жұмыстар атқарып, комсомол партия ұйымдарының заводтың қаланың басшысы болды. Қарағанды облысының партия ұйымының екінші хатшысы болып қызмет атқарды. Одан ары Қазақ СССР орталық комитетінде жоғары қызметке көтерілді. Мен хабар берген сіздерге Омаш Қуаныш, инженер металлург, завод тұрды бітіргем. 61 жылдан комбинатта істеп жатырмын, биыл 51 жыл болды. 30 жылдай бір цехті басқардым. Бірнеше дүркін лауреат премия болдым металлургия. Қаланың құрметті азаматы, шет ауданының құрметті азаматы деген маған атақ берді. Содан кейін жоғарғы советтің грамотасы бар. Қара металлургияның грамоталарымен марапатталдым. Тыңдағандарыңыз көп рахмет.